біздің Түркістан облысымыздың Түркістан қаласының жалпы мынау Шымкент қаласының мынау оңтүстік негізі Қазақстан өңіріміздің туризмін дамыту жолындағы бірқатар мынау жиналған сұрақтар, ой пікірлер және басқа да нелермен алмасу өте жақсы алаң деп ойлаймын. Сондықтан кеше ғана өзім Түркиядан оралып отырмын. Түркиядағы өзіңіз білетіндей бірқатар инвесторлармен кездесіп, шындап айтқанда Түркияда туризм саласында жұмыс істеп жатқан инвесторлар, бірнеше инвесторлар кәдімгідей қызығушылық білдіріп отыр. Сондықтан осы бүгінгі мынау кездесу бізге өте маңызды. Түркістан облысына келетін туристер саны жылдан жылға артып келеді. Осы тұрғыда Қазақ туризм ұлттық компаниясы рухани астананың туризмін тұрақты дамыту жөніндегі бастамалармен таныстырды. Саяхаттаушыларға сапалы қызмет көрсету мақсатында туризм басқармасы, Азия Даму банкі, Қазавтожол мен туризм саласындағы бизнес өкілдері бірнеше жобаларды қолға алған. Соның бірі Түркістан облысында Ұлы Жібек жолын қайта жаңғырту кластерін дамыту еді. Сейчас разрабатывается. Түркістанның облыс орталығы мен Шымкент қаласының мегаполис атануына қаланың туризмін даму бағдарламасы арқылы дамытатын боламыз. Біріншіден біз Қазақстанда туризмнің қандай түрлері дамығанын білдік. Түркістанда туризмді дамытуда өзге аймақтарға қарағанда ерекшеліктер көп. Шетелдіктердің көптеп келуі де Түркістанның тарихи мәдени жерлеріне, салт-дәстүрлеріне деген қызығушылығы артқан. Тарихи және киелі орындарға саяхаттау үшін Түркістан қаласында ежелгі ғасырлық заман мәдениетін көріністерін, ескерткіштерді Қожа Ахмет Яссауи мен Арыстанбаб кесенелеріне барады. Айта кетсек, Түркістан облысына жылына 1 миллион 300 мыңнан астам туристер келеді екен. Олардың басым көпшілігі Өзбекстан, Қырғызстан, Түркия, Италия азаматтары. Енді алыс-жақын елдерден келетін қонақтарға барынша қолайлы жағдай жасалмақ. Салтанат Рүстембек, Нұркен Жалбиев, Нар Ньюс.